Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Сіздерге уәде еткендей, бүгін осы доптардың көмегімен аяққа арналған жаттығулар топтамасын орындаймыз. Сіздер дайын болсаңыздар, бірге бастап кетейік. Дереу допқа жүгіріп барып келіңіздер. Ішті өзіңізге тартамыз, иығымыз тіп-тіке болу керек. Кеудеге оны толтырамыз. Оны шығарамыз. Тағы да біреу. Бәрекелді. Ал енді бір орында қадам, сәл-сәл аяқтың бұлшықеттерін қыздырып алайық. Жарай ма? Алға стартамыз. Сәл тезірек. Бір орында сәл секіреміз. Екі жаққа қарай ашып. Алға артқа. Аяқты сәл қыздырып алдық деп ойлайық. Бұны сіздер бір 20 минуттан, 30 минуттан жүгіріп, секіріп, немесе билеп аяқты қыздырып алсаңыздар болады. Сонымен бір допты аяқтың ортасына қоямыз. Үстеміздегі тіземен бірге қыса бастаймыз. Бұл жаттығуды өткен аптада біз орындаған болатынбыз. Аяқтың маймақтығын, қисықтығын түзейтін жаттығулардың бірі. Байқасаңыз, аяқтың ішкі бұлшықеттерінің барлығы жұмыс істейді. Оған қоса 4 басты бұлшықет, 3 басты бұлшықет, нағыз балтыр еті де жұмыс істейді. Сонымен бірнеше минут қысамыз. Екті тіке ұстаңыздар. Ал енді аяқ жұмыс істеп жатқанда қол қарап тұра ма? Қолда жұмыс істей бастайды. Бір орында. Доппен бірге. Қол мен аяқ бірге. Төрт, үш, екі, жарайсыздар. Бір орқа қалыпта қалып, екі үшін тақпен допты қыса бастайсыздар. Бұл жаттығу әйелдерге де, қыз келіншектерге де, ер кісілерге де жасауға болатын өте пайдалы жаттығулардың бірі. Естен шығармайтын жайт, бұл шығет ұзақ жұмыс жасамаса, оның қызметі нашарлай түседі. Сонымен тізеден сәл төмен қойдықтағы, тағы да допты қыса бастаймыз. Ал қолды өзгертеміз. Барынша допты қысып атырсыңыздар. Бір қалыптан. Шынтақпен, екі шынтақпен қыса бастаймыз. Бұлай қарап тұрсаң, үйде жатқан әшейін, домалап жатқан балардың ойыншығын айналған доп қой. Допты алға қарай алдық, шынтақты көтереміз, иығымыз тіп-тіке көтермейміз иықты. Тіқіні шынтақ көтерілет. Бұл жерде кеуденің кең бұлшықеті, қолдың бұлшықеттері жұмыс істейді. Осымен бүгінгі жаттығу аяқталды. Келесі көріскенше.